Армысыздар, Ербеселі компаниясын тікелей эфирінде жаңалықтар сіздермен Айтмұхамбет Айғожа. Бүгін хабарымызда. Мұндай бағалармен ботқа пісіру қиынға соғады. Паладарда сүт және сүт өнімдері қымбаттаған. Полицейлер мас күйінде көлік жүргізген адамды тоқтатпақшы болған. Оқиға әлеуметтік желіде талқылануда. Соңғы ескерту. Дүйсенбіге дейін кәсіпкерлер өз ғимараттарын мұз бен қардан тазарту қажет. Павлодар мектептерінің 30-ға жуық қыздары қазақ халқының дәстүрі мен өнерін насихаттады. Павлодарда сүт және сүт өнімдері қымбаттаған. Қала тұрғындарының айтуынша, аталған азық-түліктің бағасы күн сайын өзгереді. Себебі неде? Қаламыздың дүкендеріне барып қайтқан тілшіміз жалғастырсын. Павлодарлықтар сүт өнімдерінің қымбаттағанын байқап, біздің редакциямызға хабарласты. Біз өз кезегімізде жағдайды бақылап қайту үшін қаланың дүкендерін аралап шықтық. Шынымен де қымбаттаушылық байқалады. Кәсіпкерлік бөлімінде сүт өндіру зауыттары қымбаттаушылықты, шикі сүт пен өндіріске қажетті ингредиенттер мен компоненттердің қымбаттауымен байланыстырып отыр дейді. Сүт 18 теңгеге, айранның 4 теңгеге, ірімшік 90 теңгеге, және тұздалмаған сарымай 46 теңгеге қымбаттады. Азық-түлік бағаларын ұстап тұру үшін ауыл шаруашылығы басқармасы және сүт өндіру кәсіпорындар арасында меморандумға қол қойылады. Оның аясында сүт өнімдері әлеуметтік дүкендерге төмен бағамен жіберіледі. Сүт әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлар тізіміне кіреді. Қала тұрғындары аталған өнімді сатып алу үшін күнделікті дүкенге барады. Сондықтан оның қымбаттағанын байқамау мүмкін емес. Каждый день покупаю по пакету молока галицкое. Было 420, сейчас уже 440. Да, и сметана подорожала, и молоко подорожало. Все дорожает. Цены поднимаются однозначно по всем параметрам. Так что, к сожалению, пенсия не растет пока. Раньше вот творог я брала за 1800. Сейчас 2650. 265. Это очень много. На нас, пенсионеров, я уже не беру. Осы ретте кәсіпкерлік және ауыл шаруашылығы бөлімінің мамандары баға мәселесі олардың тұрақты бақылауында дейді. Сондай-ақ кейбір азық-түліктің арзандағанында айтып отыр. Мысалы, күріш, тауық еті, сәбіз және қант бағасы керісінше төмендеген. Аида Драхова, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Павлодарда әлеуметтік осал топ категориясына жататын, әрі жеке секторда пеш жағатын тұлғаларға көмір алу үшін бір реттік көмек көрсетіледі. Ол туралы жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінде хабарлады. Бұл жеңілдікке кім ие бола алатынын Бибінұр Хамитқызының бейнематериалында. Бір реттік әлеуметтік көмек алатындар үшін басты талап, олар Павлодар қаласындағы жеке сектордағы пешпен жылынатын үйде тіркеуде болуы қажет. Бұл осал топ категориясына жататындарға қатты отын үшін берілетін ақша 73840 теңгені құрайды. Оны келесі тұлғалар ала алады. Бұл бірінші, екінші, үшінші топ мүгедектері. 18 жасқа дейін мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасылар, көп балалы отбасылар және жүгінген сәтте табысы ең төменгі күнкөріс деңгейінен, яғни 57867 теңгеден аспайтын отбасылар. Мүгедектігі барлар үшін мүгедектігі туралы анықтама, сол жер үй меншігінде екендігін дәлелдейтін құжат, банктен 20 цифрдан тұратын есепшот, пеш жағатынын дәлелдейтін қоқыс шығару қызметі үшін түбіртек қажет. Ал көп балалар бұларға қосымша осы дәрежесін айғақтайтын құжат ұсынуы тиіс. Сонымен қатар табысы күнкөріс деңгейінен, яғни 52867 теңгеден аспайтын отбасылар жұмыс істейтін жанұя мүшелерінің жалақысы жайлы анықтама әкелуі тиіс. Бастысы азаматтардың пешпен жылынатын жерде тұрақты тіркеу болуы қажет. Павлодар қаласымен қатар Кенжекөл, Атамекен, Мойылды, Павлодарская, Жетекші ауылдарының осы категорияға жататын тұрғындары да бұл көмекті алады. 73840 теңгені алуға үмітті азаматтар кеңес алу үшін және құжат тапсыру үшін Кривенко 25 мекен жайында орналасқан Open Павлодар фронт кеңсесіндегі нөмір 3-ші үстелге жақындай алады. Өтініштер 90 айының соңына дейін қабылданады. Өткен жылғы алғандарға қайта келудің қажеті жоқ. 2023 жылы 2400-ден астам адам аталмыш көмекке ие болған. Бибінұр Хамитқызы, Александр Колесников, Ербис телекомпаниясы. Дәл атыс шабыс кинодан кем емес. Павлодар көшесінде көлікті тоқтатпақшы болған полицейлердің әрекеті. Түсіп қалған бейне әлеуметтік желіде таралып кеткен. Тәртіп сақшыларының айтуынша жүргізуші масаң күйде болған екен. Қызықты кадрлар арнайы айдарымызда. Көрейік.
бұзушы жеке сектор арқылы қашып құтылуға тырысқан, алайда тәртіп сақшылары көлікті қоршау қалып, зорға дегенде тоқтатты деп хабарлайды irbis.tv.kz тілшісі. Көлік басқарған азаматтың алкоголь ішіп мас күйде болғаны анықталды. Ол тұтқындалды, әкімшілік хаттама толтырылып, материалдар сотқа жіберілген, деді облыстық полиция департаментінде. Көліктерді соқпай байқап қозғалғанына қарағанда қатты мас емес ау. Полицейлер емес, жай өтіп бара жатқан көлік тоқтатқан сияқты көрінбеді ме? Мынау деген тамаша ғой. Америкадан кем емеспіз, бір күні банк тонайт, енді көлік қуат. Ал Успен ауданында Урал мотоциклін басқарған адам тәртіп сақшыларының күдігін туғызған, сонымен қатар оның мемлекеттік тіркеу номерінсіз жүрген анықталды. Медициналық куәландыру қорытындысы жүргізушінің аздап алкоголь тұтынғанын көрсетті, деді Павлодар облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі. Жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Сот шешімімен ол 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылды, сонымен қатар 15 тәулікке қамауға алынып, 18 460 теңге айыппұл салынды. Подъездіңізде қаңғыбастар түнейме. Бүгінгі сауалға жауап бергендер көп болмаса да, пікірлер жағдайды айшықтап берген сияқты. Оқиық. Келетін, кейін домофон қойған соң келмейтін болды. Бізде бар аңдып тұрады, есіктен біреу кіргенін, сосын ақырын артынан кіріп, жоғары қабаттардың бірінде ұйықтайды. Қазір камера бар ғой, подъездерде байқалса болды, қуып шығамыз. Алты жыл бойы суық пәтерде тоңып отырған павлодарлықтар да бар екен. Редакциямызға жүгінген тұрғындарға тілшілеріміз хабарласты. Ол туралы шағын үзілістен кейін, қазір жарнама. Өлдеген желден шаршадыңыз ба? Әйнектеріңіз жабылмай ма? Балаларыңыздың қауіпсіздігі үшін алаңдайсыз ба? Ремонт Окнапласт көмекке келеді. Сервистік қызмет көрсету және пластикалық терезелерді жөндеу сапа кепілдігімен жасалады. Еңістерін орнату, резин кесін, шыныларын, терезе жақтауларын, тұтқаларын, пластик табалдырықтарды ауыстыру. Павлодар Ақсу қалаларында диагностика жасау тегін. Жақын маңдағы ауылдарға 1000 теңге. Ремонт Окнапласт шарттары ең қолайлы. Екі немесе одан да көп терезелерді жөндеу кезінде терезе бекіткіш пен механизмдерді тазалау сыйлыққа ұсынылады. Сонымен қатар зейнеткерлер мен жәрдемақы алушыларға -10% жеңілдік қарастырылған. Тегін диагностикаға өтініш пен жұмыскерлерді шақыру ыңғайлы уақытта. Анықтама телефоны 8747-816-1902. Ремонт Окнапласт. Көмектесеміз, жақсартамыз, оқшаулаймыз. Сіз өз шаруаңызбен жүргенде, олар өміріңізге енуге тырысады. Қауіпті қоңырау Ақсуда жыл басынан бері 150-ден астам алдану оқиғасы тіркелген. Көбінесе олардың құрбандары зейнеткерлер. Сәлеметсіз бе? Сізге ұлттық банктің қауіпсіздік қызметінен телефон шалып тұрмын. Сіздің есеп шотыңызға алаяқтар шабуыл жасауда. Сіздің есеп шотыңыздан ақша шешіп алмақшы, жылдам өз жеке сәйкестендіру нөміріңізді айтыңыз. Сіздің қарызыңыз бар, тез төлемесеңіз, әйтпесе үстіне өсімпұл келеді. Ақсу қаласының полиция бөлімі мен әкімдігі сақ болуға кеңес береді. Сабыр сақтаңыз, алаяқтардың арбауына түспеңіз, қоңырауды үзе салыңыз. Жинаған ақшаларыңызды өзіңізге және жақындарыңызға жұмсаңыздар. Уважаемые жители города Ақсу. Құрметті Ақсу қаласының тұрғындары, Ақсу қаласының полиция бөлімі сіздерді алаяқтардың құрбаны болмау жолдары туралы ескертеді. Сақ болыңыздар. Жеке мәліметтеріңізді немесе ақшаңызды бейтаныс адамдарға бермеңіз. Жеке деректеріңізді ешкімге жария етпеңіз. Телефон, электрондық пошта немесе әлеуметтік желі арқылы өзіңіздің құпия сөздеріңізді, пин-кодтарыңызды, төлқұжат нөмірлеріңізді немесе карта мәліметтеріңізді айтпаңыз. Алаяқтар сізге зиянды кодтар бар күмәнді сілтемелер жіберуі мүмкін. Есіңізде болсын. Олар көбіне ақша туралы айтады. Әңгімені тоқтатып, 102-ге немесе банк кол орталығына хабарласыңыз. Кезек бизнес жаңалықтарында. Қазақстандықтар балаларын өсіргенде қандай ақылы қызметтер тым қымбат? Айдарымыздың жүргізушісі Дархан Бекішев айтады. Әріптес, сөз өзінде. Рахмет, әріптес. Армысыздар. Әрбір 5-ші қазақстандық балаларын демалысқа жіберуге қаражаттары жоқ деген көрінеді. Ал ата-аналардың 12% жеткіншектерін жеміс-жидек сатып алуына жағдай жоқ. Бұл туралы Energyprom KZ өткізген сауалнамасында айтып жеткізді. Отандастарымыздың 15% балаларды қосымша білім беру мекемелеріне, үйірмелерге жіберуге мүмкіндіктері жоқ екен. Қазақстандықтардың
13,3%, балаларын экскурсия және сол сияқты мәдени шараларға жіберуге қаражаттары жеткіліксіз. Айту керек, Қазақстанда 2024 жылы кәмелетке толмаған 6 миллион 800 мың адам тіркелген, жалпы 1,5%-ді құрайды. Ал баспанаңызға мықты жиһаз алу мәселесінде ақшаны аямай сапаға мән берген дұрыс. Мега сауда үйіне барып 10% жеңілдікпен интерьерді жаңарту, тауарды бөліп төлеу арқылы алуға мүмкіндік бар. Ең бастысы, мегада жайлылық пен сапа үшін кепілдік беріледі. Мекен жайы Естай көшесі 77, Практик сауда үйінің астыңғы қабаты. Ал Ральф Рингер салондарында барлық жанұя қысқаяқ киімдерді таңдай алады. Сапалы бәтеңкелер мен етіктердің еуропалық үлгілері ыңғайлылығымен таң қалдырады. Жаяу жүрісті ұнататындар үшін жақсы таңдау болар анық. Бөліп төлеуде қол жетімді. Ральф Рингер салондары Тұлпар сауда үйінің 221 бутегінде, Артур 2-де 356 бутегінде және Ескі орталық Әмбебап түкенінің 22 бутегінде орналасқан. Сондай-ақ Ақсудағы Агидель сауда үйіндегі 22 бутегке баруға болады. Сән әлемінде нәзік жандарға арналған әсем көйлектердің рөлі ерекше. Бұны кез келген ару дәлелдейді. Бұл мәселеде платица ПВЛ дүкені көмектесуге дайын. Әрі қыз келіншектерге күнделікті киіске және салтанатты кештерге арналған таң ғажайып модельдері ұсынылады. Квазар сауда үйінің 1-ші қабаты бутик 2-де 233, сонымен қатар Екібастұздағы Сити Мол сауда орталығының 208 бутигі. Айту керек, барлық көйлектер 4,5 мың теңгеден сатылады. Glassman бутигіне ерлерге арналған үлкен өлшемдегі костюмдердің жаңа түсімі. Классиканы ұнататын азаматтарға керегінің дәл өзі. Киімнің материалына үлкен мән беретіндер сапасын бағалайды. Академик Сатпаев 130 City Center сауда үйінің 2-ші қабаты. Дүкен таңғы 10-дан кешкі 8-ге дейін істейді. Ал соңында валюта бағамына көз жүгіртсек, Павлодардағы айырбастау пунктерінде доллар 496 теңге 50 тиын, евро 525 теңге, ал рубль 5 теңге 10 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Соңғы аптада жауған қарды жинау жұмыстарымен тек коммуналшылар ғана емес, сонымен қатар кәсіпкерлер де айналысуда. Шенеуніктер бизнес нысандарын аралап, жиналған немесе сырғанақ сатылар және қар үйінділері үшін ескерту жасады. Келесі жолы рет ұйымдастырып, айыппұл салынатын болады. Ақ ұлпаның көптеп түсуіне байланысты кейбір дүкендер, дәріхана және басқа да мекемелерге кірер жол тұрғындар үшін қауіпті болуы мүмкін. Осыған байланысты қалалық кәсіпкерлік бөлімінің мамандары бизнес нысандарын аралап, 200-ге жуық ескерту қағаздарын таратты. Олар ғимараттан 5 метр аумақтың тазалығына жауапты. Хабарламаны елемеген жағдайда айыппұл қарастырылған. Және де міне абаттандыру қағидаларында көрсетілген талаптарды орындамаған үшін Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес құқық бұзушылық туралы кодексінің 5-ші бабына сәйкес айыппұл салынады. Жеке тұлғаларға 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, шағын кәсіпкерлік субъектілеріне 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, орта кәсіпкерлік субъектілері 40 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде. Рейдтік шаралар келесі аптада басталады. Мамандар дүкен не басқа да нысандардың сатылары тазаланбаған жағдайда 109 колл орталығына, тікелей бөлімге немесе әлеуметтік желіге жазуға кеңес берді. Соңғы аптада оларға бұл бағытта 10 өтініш келіп түскен. Айтмұхамбет Айғожа, Герман Сосновцев, RBC телекомпаниясы. Лермонтов және Назарбаев көшелерінің тұрғындары қоқыс контейнерлерін, қоршауларын ретке келтіруді сұрайды. Адамдардың айтуынша, орынды дайындап болғаннан кейін құрылыс қалдықтарын қалдырып кеткен. Мәселені бейнеге түсіріп, біздің мобильді қосымша айдарына жіберді. Бірге көрейік. Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. Баки для мусора между Лермонтова 108, Кутузова 12, то есть Назарбаева. Площадку заасфальтировали, 2 месяца прошло, ограждение так и не сделали. Бордюрные камни в сторону откинули, не увезли. В общем, как всегда, у нас все недоделано.
189 КСК не чистит лестницу. Такой гололед. Страшно спускаться по лестнице. В КСК звонишь председателю. Председатель трубку вообще не берет, игнорит. Я житель Мира 21, Олжабай Батыры 21. У нас здесь авария по Мира. Второй день. Все машины у нас через двор едут. Подскажите, пожалуйста, когда устранят? Мобильді қосымшаның демеушісі ДЕ неміс аяқ киімдерінің дүкен салоны күзгі және қысқы жаңа топтамасына шақырады. ДЕ бар қырынан сапалы. ДЕ неміс аяқ киім салоны күзгі және қысқа аяқ киімдерінің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. Сапа мен жайлылыққа кепілдік берледі. Рикер, Тамарис, Шойберг, Дина Ричи, Баден, Ральф Рингер және тағы да басқа әлемдік брендтердің кең сұрыпталымы. Әйелдер мен ерлер қауымы еш қиындықсыз оңай таңдау жасай алады. Егер не қалайтыныңызды білмесеңіз, Лермонтов 60 мекенжайына келіңіз. ДЕ сапа мен жайлылық. 6 жыл бойы өз пәтеріңізде тонудамыз. Усолка мөлтек ауданының тұрғындары біздің түсірілім тобын үйге шақырып, салқын батареяларды көрсетті. Адамдар барлық инстанцияларға хабарласқан екен. Толығырақ дәстүрлі айдарымызды. Геннадий Захарович Ткачев көшесіндегі нөмірі 13 үйде тұрады. Зейнеткер салқын батареяларын көрсетуде. Жуырда терезесін жаңасына ауыстырып, қылтиманы жылытқан. Сонымен қатар панельді үйдің жырықтарын көбікпен өндеген. Барлық шараларға қарамастан пәтерім суық дейді зейнеткер. Чуть-чуть добавили. Бүгін сіздер келеді деп естіген соң жылуды сәлде болсын қосты, оған қоса күн райы жылында. Қысым жоқ, батареялар салқын, өз пәтерімді жылыту үшін барлық шаралар орындадым. Бірақ та сәл жылы батареялар үшін қабырға дұрыс жылынбайды. Қысымның түсіп кетуі көрсеткіші төмен, көп қабатты үйдің барлық тұрғындары жылу мәселесін көтеруде. Зейнеткер күнделікті қызмет көрсетуші ұйым өкілдерін шақыруда. Олар тек қысымды өлшеп, жылу желілеріне қағаздарды жібереді екен. Редакция тарапынан алпауытқа мәселе жайлы айтылды. Ал егерде қызмет көрсетуші ұйымның жұмысына шағымдарыңыз бар болса, немесе жертөле шатыр және жылу бойынша қандай да бір мәселеге тап болсаңыз, біздің редакциямызға хабарласуға болатын естеріңізге саламыз. WhatsApp нөмірі 8705-633-85, телефон нөмірі 559999. Біз... Павлодар қаласында мектеп кітапханашы қызметкерлерінің ғылыми практикалық семинары өтті. Шара облыстық білім беру басқармасымен ұйымдастырылды. Қатысушыларды оқуға құштар мектеп республикалық жобасы аясында оқушылармен жүргізілетін жұмыстардың дәмін татуға болатын шығармашыл библиодәмхана күтті. Семинар мақсаты кітапхана қызметінің өзекті мәселелерін талқылау үшін ашық пікірталас алаңын құру. Шара барысында кітапханашылардың оқушылармен жүргізетін жұмыстың жаңашылдықтарын талқылады. Ұстаздардың айтуынша, гаджеттер заманында балаларды кітап оқуға баулу оңай емес. Сондықтан бұл мәселеде жаңа әдіс қажет. Балалар кітап оқымайды деп айта бергеннен көрі, біз мұғалімдер бір қоға ұжымы және кітапханашылардың қызметкерлері бірлесіп жұмыс атқаруымыз керек. Балалар жай ғана кітаппен қызықтыру қазір қызықтыра алмаймыз. Оны біз қазіргі заманауи технологиялармен, жаңа әдіс-тәсілдермен ұштаса отырып балалардың қызығушылығын жүзеге асыра аламыз. Дарынды балаларға арналған нөмірі 3-ші гимназиясында мұндай заманауи әдістер өз жемісін беріп отыр. Мектеп оқушыларының кітапқа деген қызығушылығы айтарлықтай артқан. Өзіміз осы кітаптардан алған сезімдерімізбен, пікірлерімізбен әртүрлі формада бөлісеміз. Мысалы, біз квест ойындарын ұйымдастырамыз. Кітап бойынша әртүрлі көріністер қоямыз. Семинар барысында оқушылар осындай көріністердің бірін қонақтарға дайындады. Олар қазақ жазушысы Рулан Сисенбаевтың «Әлем күйреген күн» атты туындысын сахналады. Қойылым барысында балалар әңгіменің тереңдігін жеткізе білді. Сондай-ақ бүгінгі шарада нөмір 3-ші гимназия бастамасымен оқуға құштар мектеп хэштегімен челлендж іске қосылады. Оның аясында қаламыздың мектептері мен кітапханалары классикалық және заманауи туындыларды оқып, әлеуметтік желілерге жүктейді. Аида Драхова, Герман Сосновцев, Ирбис телекомпаниясы.
Жигер балалар жасөспірімдер клубында қалалық байқау өтті. Оған Паладар мектептерінің 30-ға жуық қыз қатысып, қазақ халқының дәстүрі мен өнерін насихаттады. Жас бойынша шектеу қойылмады. Шара қызына байқауына ұқсағанымен форматы бөлек. Қатысушы арулар қазақ халқының өнері мен мұрасын ұлттық нақышты дәріптеді. Ал жас бойынша үміткерлерге шектеу жоқ. Байқаудың өзі үш кезеңнен тұрады. Оның бірінде қыздар белдікті таныстырды. Белбеуді жібек матадан тігіп, ою маржан тастармен әшекелеген. Енді біздің өзіміздің ұлттық несі өнеріміз үш бесіндегі мақсатта қазіргі өскелең ұрпақ біліп жүрсін. Бұл енді іс-шараларымыз тек шыны керек наурыз айларында ғана өткізіледі. Енді біз енді басқа айларда өткізсін деген ниетпен істеліп жатқан жоба. Бүгін мен өзімнің домбырадағы өнерімді көрсетем, домбыра күй шертем және әнімді айтатын болам. Белбеуді өз қолымнан жасап, тігіп әкелдім. Бұл байқауға мен бірінші рет қатысып тұрмын. Дайындық өте жақсы болды. Айту керек, байқау Аққу облыстық жобасы аясында екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Оған қаладағы білім ордаларынан 30-ға жуық оқушы қатысты. Ал байқау жеңімпазы облыстық кезеңге жолдама алды. Альфия Омарова, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Екібастұз қаласының палуан арулары Қазақстан кубогінен 2 медальмен оралды. Дүбірлі дода Тараз қаласында өз мәресіне жетті. Камила Апекова және София Змазнева жарыстың қола жүлдегерлері. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Мама едет. Не волнуйся, дорогая, давай закажем пироги в пироговой лавке. Пирог. Келин молодец. Жаңа телевизиялық маусымда Ирбис эфирне дабыл бағдарламасы қайта оралды. Кино емес, шынайы өмір. Павлодарда белгісіздер банк филиалының қабырғасын бұзып, ұрлық жасаған күдіктілер әлі табылған жоқ. Трассадағы қауіпсіздік, Павлодар өңірінде болған жол апаттары салдарынан әйел мен жас бала қайтыс болды. Қыс кезінде болуы мүмкін қауіп және оларды алдын алу жолдары. Студияда төтенше жағдай маманымен сөйлесеміз. Ертіс футбол клубы құрама сапындағы ойыншылармен жаңа келісім шарт жасасуда. Жерлікті жанкерлер үшін қуанышты жаңалық. Жаңа маусымда команда көшбашысы Руслан Есімов өнер көрсетуін жалғастырады. Ертіс футбол клубына екі бассыздан жаздарын Тамерлан Агиманов ауысты. Сонымен қатар өткен жылы қорғаныста жақсы қырынан көзге түскен Бахтияр Төлеуов та жаңа еңбек келісім жасасты. Бұдан бөлек басшылық тәжірибелі аяқ топшылармен де диалог жүргізуде. В первую очередь, опытный футболист наш Павлодарский. Бірінші кезекте біздің женіске елеулі үлес қосқан тәжірибелі ойыншылармен келісі жүргіздік. Әрине біздің шабылшыларымыз Руслан Есімов пен Тимур Байжанов пен. Олар чемпиондыққа көп үлес қосты. Сондықтан бұл аяқдопшыларсыз. Жаңа маусымда команданы елесету қиын. Клуб ресми түрде Есімов еңбек шартына қол қойғандығын жеткізді. Өзге жаңалықтар әзірге жоқтың қасы. Команда алғашқы жаттығуды 90-да өткізеді екен. Бапкерлер футбол орталығындағы 2006 жылғы және одан да төмен аяқ допшыларды шақырып, қаралын өткізуді жоспарлап отыр. Павлодарда өңірге танымал спорт қайраткері Александр Шнейтмюллерді еске алуға арналған гандболдан облыстық дәстүрлі турнир басталды. Дода қыздар мен ұлдар арасында өтіп жатыр. Жарысқа қаланың мықтыларымен қатар ауылдық дебютанттар да келген.
Александр Шнейдмиллерді еске алуға арналған дәстүрлі қолдоп жарысы бұл 2010 жылы туған және одан кіші жастағы ұлдар мен қыздар арасында ұйымдастырылған. Әрине, ер балалар додасында бәсеке мықты жалпы 11 құрама тіркелген, бірақ қыздар да қалыспайды. Дебютанттар көп, солардың қатарында Мичурин ауылы ұжымы. Елді мекенде гандбол үйірмесі жақындағын ашылып, қыздар алғашқа ауқымда сайысқа келген. Павлодар ауданынан Дюсышадан балаларды әкелдім жарысқа. 2003-2004-2015 туған балалар, жылда туған балалар. Сол жарыста келдік, қарауға, үйренуге. Балаларға өте ұнайды. Менің группада 26 қыз бар. 26 қыз келеді. Мына жарысқа 16 қыздарды әкелді. Мичурин ауылының қыздарына биік мақсаттарға ұмтылуға әлі ерте болғанымен, қарсыластарға оңай ұпай бермейді. Әрі мінез көрсетуде. Кішкентай гандболшылар спорттың бұл түріне үлкен қызығушылық білдіруде. Маған қатты ұнайды гандбол. Мен гандбол таңдаған үшін мен доппен ойнағанды өте жақсы көремін. Менің жасым онда. Мен қыздармен гандболды ойнаймын, тренировкаға барамын. Ұлдар мен қыздар арасындағы үздіктерді анықтау додасы бірнеше күнге ұласа да, әрине қалалық спорт мектебінің командалары басты фавориттер қатарында. Бірақ бапкерлер ауылдардан келген командалардан жаңа есімдердің шығуын тағатсыздана күтеді. Павлодарда Жұматай Кенжеғалиевті еске алуға арналған жасөспірімдер арасындағы еркін күрестен халықаралық турнир қорытындыланды. Талай мықты палуанды тәрбиелеген дәстүрлі жарысқа биыл Қазақстан облыстарының үздіктерімен қатар Қырғызстан Республикасы мен Ресейдің спортшылары да қонаққа келген еді. КСРО спорт шебері Ертіс Баян өңірінің спорт дамуына елеулі үлес қосқан жаттықтырушы Жұматай Кенжеғалиевті еске алуға арналған 21-ші турнир дәстүрге сай ауқымды жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Қазақстан, Ресей мен Қырғызстаннан жалпы 300-ден аса палуан бірнеше салмақ бойынша ұлдар мен қыздар арасында үздіктерді анықтады. Қазақстанның еркін күрес мектебі қашанда жоғары деңгейде, сондықтан турнирден шақыртуды қуана қабылдады. Беделді жарыс. Біз пандемиядан кейін ұзақ уақыттан кейін қайтадан келіп отырмыз. Барлығы ұнайды. Ең бастысы жас палуандар шеберліктерін шыңдап, жақсы тәжірибе алып жатыр. Павлодарлық құрама ішіндегі ұлдардан Қаштай Кемел 51 келіде чемпион атанса, Солнечный кентінен Сансызбаев Мейрамбек және Кремер Илья қола медальдерді місе тұтты. Ал қыздар арасында Әнел Бүркітбаева және Жасмина Бакоева чемпиондыққа қол жеткізсе, Карина Личенко күміс медаль жеңіп алды. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Судың автобус паркіне тәжірибелі механик, жұмыс тәжірибесі бар жүргізушілер, бақылаушылар, кондукторлар, автослесарь қажет. Барлық сұрақтар бойынша мына нөмірге хабарласуға болады. 8-775-69-68-666. Мекенжайы Ақсу қаласы Желтоқсан көшесі 5Б автобус паркі. Ақсудың жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне 25 тонналық автокран жүргізушілері, автотрал жүргізушілері, тас қалаушылар бригадасы, түрлі жұмыстарға жұмысшылар қажет. Барлық сұрақтар бойынша мына телефонға хабарласуға болады. 8-747-677-76-96. Бүгінгі күннің маңызды деген ақпараттары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айғожа. Демалыстарыңыз сәтті өтсін деп, мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болайық.